сегіз құрық автор көлігі заңсыз бірінші светофорға жетпей осылай жолдың шетінен қалай болса солай тоқтату қызмет деген осылай бізде 0185 ішкі істер министрлігі қошқа бейді айналайын жеке көлігіңізді алыңызшы қызметтік куәліктермен таныса қояйық сіздердің жоқ мына кісілермен да мен сізге сөйлеп сіз сәл сабыр сақтасаңыз капитан полиции Билалиев Нұрлан Оңғарбаевич старший инспектор служи ппп қоя тұрыңызшы тұра бермей сәл қолыңызды тарта тұрсаңыз мен көріп алайын иә көрдіңіз ба Билалиев Нұрлан Оңғарбайұлы уақыты 12:02:23 көрдім таныстым жақсы рахмет мына фиксаткасы старший лейтенант полиции погоныңызды қарап жүрейін звонит сюда ау сіздер не үшін осы жерге тоқтатыңыздар онда алға деген естіген жоқпын ғой қонда тоқтаңыз деп соған қарап сегіз жүз қырық автокөлігі заңсыз бірінші светофорға жетпей осылай жолдың шетінен қалай болса солай тоқтату қызмет деген осылай бізде 0185 ішкі істер министрлігі хорошо алып жүремін ол жақ тротуар ғой мен қалай қоямын машинаны ол шетке қойыңыздар сол тротуарға қоя алмаймын ғой ол тротуарға онда ішке қарай кіріп жүрміз сіздің есіміңіз кім еді капитан мырза ау нұрлан дінмұхаммед болады есім жаңағы сіз тағы бір фиксация жасайын дедім қызметті толық көрсетесіздер ма или удостоверение бере берейін ба удостоверение жеке талап мен талап етіп отырмын хорошо талап етіп енді толық қызмет көрсетілген жоқ қой әлі удостоверениеге жеткен жоқпыз ғой біз не үшін анықталып отыр ғой сізде шторка тағып жүрсіз ғой хорошо видеомен таныстым видеода мен бірінші рет тұрмын деген тұрған жоқ машинаң нөмірі де жоқ былай ғой екі де зат жоқ та ол екі зат болғаннан кейін мен видео жетонның экраны кішкентай болғаннан кейін иә егер сіз таныспайтын ол енді хорошо біздің ол сіздердің проблемаларыңыз ғой мемлекет халыққа оның мемлекеттің проблемасын сіздер халыққа қарай бұрмаңыздар дұрыс па жеке куәлігіңізді полициямыздан дұрыс па мен сіз заң 840 автокөлігі заңсыз бірінші светофорға жетпей осылай жолдың шетінен қалай болса солай тоқтату қызмет деген осылай бізде 0185 ішкі істер министрлігі хорошо алып жүремін ол жақ тротуар ғой мен қалай қоямын машинаны ол шетке қойды жилет кимейсіздер ма отказ етесіз ғой жилет киюден иә қызмет барысында келіспеймін дейді жилет кимеймін дейді киіп аламыз киіп аламыз келісі ба енді киіп алсайшы мен ашық емес мен күте тұрамын сіз киіп алыңыз сіздің деніңіз мына жерде сіздің енді қалай айтсам болады безопасность маған жоғары күндізгі уақытта ол көрініп үстіңізге киіп алсаңызшы осылай болу керек қой қызмет деген жаңа қазақстанда ол басшы құрамдар белгіленген затты бұлар берілген мемлекетте мемлекеттің ақшасына жилет алынады бұлар кию керек қой итак мырза сіз қызмет барысындасыз ба қызмет барысындасыз ғой сіз қызмет барысында жилет кию міндеттелген ба міндеттелмеген ба қазір автокөлікті түсініп отырмын ғой жоқ міндеттелген ба міндеттелмеген ба сіз бағана шығып жүрсіз ғой бағана фиксация бар да менде мына жерде түсіріліп отыр білесіз міндеттелмеген ба міндеттелмеген ба автокөлікті тоқтатсақ аха жилет болу міндет міндет бірақ сіз келдіңіз менің автокөлігіме жилетіңізді шешіп далада жүрдіңіз да жаңа
Ошондо кызмет аткарып. Сиз кийесиз бе, кийбейсиз бе? Аткарып турган жокмун бул жерде. Жок. Кием эле кимин деп айтсаңчы. Кием кимим деп айтсаңчы. Жерде автокөлүк токтоп турсам, жолдо кызмет кылып турсам, чилет кийүүдөн отказывать этет. Жок, мен сынды сурап. Полиция кызматкери. Бетинап турса. Видео жетеңиздин номер кандай? Таанса койсок. Карабек G02-33-78 Шымкент қаласындағы 240 автокөлігінің боковой нөмірі, передний нөмірі 0185, жилет киюден отказ етіп, кимейм деді. Капитан мырза, қош, жилетін кимейм деп, рахмет сізге, Алла разы болсын. Айтылды сразу киіп алып. Енді қанша уақыт болады екен бұл жерде? Бір екі минут қалды. Эвакуатор да келіп қалады қазір. Эвакуатор кімге үш қоға берейін қазір? Ары қарай мен машинамда отыра берейін. Сіздер де көліктеріңізді ұстаңыздар салқын жерде. Бүгін ыстық болғанға ғой. Жоқ, сол күн ыстық болғанға, иә, соны айтып тұрмын ғой. Тез істеп кетті. Әркім өз машинасына күтіп отырсын. Тіркеу куәлігіне айрықша белгілері жаңағы қайта жабдықталған газ құрылғысы айрықша белгілер құрылғының тіркеу куәлігіне айрықша белгілеріне сіз қызметтесіз ғой жалпы, иә? Сізге оружие берілмей ма? Ау? Оружие берілмей ма сізге? Оның не қатысы бар сізге? Жоқ, вообще деймін де, түсіріп отырмын. Азаматтық тексерісінде сіздің қазір оружияңыз жоқ та? Басында талап етпесе енді барлығы уже. Жоқ, хорошо. Видеоға менде бұл әлі біздің бірінші протоколымыз бар, соттасамыз. Жаңалдегі сіздердің бірінші менің құқық бұзушылығы бойынша сіздер толық қызмет көрсеткен жоқсыздар, сол үшін үстіріңізден арызданамын да. Арызданамын, сол үшін. Иә, хорошо. Сол кезде мына видеоның бәрін фиксация болады, мына қарап қойсаңыздар. Жоқ, ол сізге қатысты ма? Ол сізге оружие берілмейді ма? Қызмет осылай ма сіздерде? Сізге айтсаңызшы. Жоқ, қызмет қалай болса солай ма? Жоқ, сіздерде қызмет сонда қалай болса солай болып тұр ғой. Қалай болса солай деп айтамайсыз. Міне, Ахметжан мырза, полиция қызметкері, мен өзім сотрудникпін, офицермін. Мені Иманбек Дінмұхаммед деп базадан тексерсе шығады. Барлық қазір офицер запасе. Мен білемін де, қызметке түскен кезде полиция әрқайсысына өзімізге жекеленерге өзіміздің оружие болады, пистолет PM-іміз, нөмірімен, басқасымен. Ал бұл кісіде қызмет барысында жоқ. Неге екенін білмеймін, бұл кісіде қызмет барысында жоқ. Қазір мысалы мен, например, машинамда толы оружие или андай бір наркоман біреу болғанда қалай не істейтін едім? Жоқ, не істейтін едім, мысалы менің орнымда басқа біреу, бір күнде бандиттер болсын, күндізгі болсын. Ол жағдайда көреміз деген. Ол менің қасымда қызметкерлерім бар. Жарайды, капитан мырза, сізді түсіндім. Ескертемін, егер менің рұқсатымсыз желіге, интернет желісіне видеоны салатын болсаңыз, мен сізді түсінемін, соттасам. Мен саламын, сіз соттаса берсеңіз болады, арыз жазып. 100%. 145-ші. Сіз қызмет барысында азаматтық кодекс бойынша соттаса алмайсыз. Сіз рұқсат сұрамаңыз ғой, сіз қалай түсіре бересіз? Кәдімгідей түсіре бересіз. Мен ол өзімнің толық нем, өзімнің қауіпсіздігім үшін для прозрачности дейді ғой. Мысалы болып жатқан жағдайда айналамызда кімдер бар екен, не болып жатқан, ешқандай коррупция болмас үшін, сол үшін сұрап отырмын. Мен өзім Қазақстан Республикасының белсенді азаматымын. Сіз сияқты сотрудниктермен, полиция қызметкерлерімен видео түсім. Сәл бүйтіп тұрсаңыз, ә?